Өзгеде ақпараттар, Украинадағы Қазақстан азаматтары мінген 5-ші рейс бүгін Алматыға қонды. Польшаның Катовице қаласынан шыққан ұшақтағы Украинадан эвакуацияланғандар қатарында қариялар, балалар және Украина мен Польша елінің азаматтары да бар. Нұрсұлтан Тілектесов толығырақ. Украинадан эвакуацияланғандар Алматы әуежайына дінаман келіп қонды. Оларды қазір жақындары қарсы алуға әзірленіп жатыр. Ресми мәліметтерге сүйенсек, борттағы 89 адамның 32-сі Украинаның және біреуі Польша елінің азаматы. Қанды қақтығыстан өмірінің астан кестен шыққан бұл азаматтар қасиетті жерді бастық деп қуанып жатыр. Осы сәтті сарғая күткендерінде айтады. Ұшақтан түсе сала жақындарын ыстық құшағына алып көзіне еріксіз жас алды. Жақсы келдік, рахмет. Елге оралған азаматтардың сөзінше, қазір Украинада жағдай қиындай түскен. Тереземіздің тұсында жарылған зымырандардың даусы әлі құлағымызда дейді олар. Очень страшная картина, что происходит. Украинада болып жатқан жағдайды сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Өте қорқынышты. Тозақ дерсің. Отандастарымызға Қазақстанда нық орныққан бейбітшілікті бағалайық деген келеді. Біздің елге оралуымызға мүмкіндік жасаған президент пен елшілікке алғыс айтамын. Кейбіреулер Украинада болып жатқан оқиғаларға сенбейді. Менің ол жақта ұлым, қызым мен күйеуім қалды. Төл құжатымды ауыстыруға келдім. Шаруамды бітірген соң Украинаға қайта баруым керек. Маған жағдай жасаған Қазақстан елшілігіне ризашылығымды білдіремін. Ал отандастарымызбен бірге ұшып келген Украина азаматтары жағдай тұрақталмайынша Қазақстанды паналаймыз деп отыр. Айта кету керек, бүгінге дейін Польшаның Катовице қаласынан 5 рейс ұйымдастырылып, 676 адам эвакуацияланды. Нұрсұлтан Тілектесов, Ержан Жаңбырбай, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы Алматыдан.